Черкестің сөйлейміз күн яқшы болсын, байлы радио тыңлаушылар. Эфирде Республикалық радиодың Ноғай бөлігі. Баслаймыз біздің замандастарымыз деп аталған радио беруімізді. Бізге бүгін қонаққа келген Қараша Черкеш Республикасының үкіметтік службасының сыйлы құлықшысы Ажмагомед Ережепович Катаганов хабарлайды. Үшін мен 1978 жылдан алып Владимир Славичпен 20 жылға жуық құлық өткемін. Біз алтын областік Ставропольский краяға кіретінік. Мен көп адамдарды болып сол Владимир Славичтің қасында құлық өтіп, сол сыйлы, ақылы адамның қасында құлық өтіп, республиканың түзгенін айтқым келеді. А оны айтпаға керек нәрсен өсіп келетін яс яуқа оны білмейді, қайтып болған. А біздің республика түп-түз болып түзілмеді. Ораулықтар да бар еді, сүрсілер де бар еді, митингтер де бар еді, жиындар да бар еді. Енді басынан қарап айтайын. 1990 жылдың 30 апрельде облыс советтің сессиясында Владимир Славичтің басшылығымен біздің автономия область республика түзілді, бекітілді. Біз сол сессияда біздің республикамыз Ставропольден шықты. Енді сол күннен бастап біз енді құлығымыз мадарымыз көтер еткен неміз Москва шығамыз есі. Москва российский правительство шығатаныңыз. Еңіл болды. Несен біз Ставропольский край исполкомының разылығымызсыз, біз Москва шыққанды көтер заманым. Мұрсат сүйеді. Йоғыды ойымыз. Сол советтен сол сессия басланады біздің республикатың басы, басланған заманды. Көттірі адамдар разы болдылар, сүйінділер, қол көтерділер, бек сүйінділер. Не десең, ол ой көптен берді бар еді. Көп кетпей, ана националистлер, сепаратистлер, өз даласын көтерділер, республикаты шашпаға шалыстылар. Ян-миян, аннан-мұнан алып, бес кішкенекі республика, біздің Қарашай-Шеркеш жерінен бес республика түзілді. Мілетші абазалардықы, қарашайлардықы, ноғайлардықы, орыстардықы, шеркешдердікі. Сол жиындарда, сиеслерінде мен болып, көзімен көріп тұрдым. Олар мұны біргесеклер, орыстардықы Краснодарский краға кетеміз. Түзілеміз де кетеміз. Бізікілер, республика түсімізді Ставропольский, несі Евсейский қасында, несі бізге ару болық, көп сүріс бастанды. Сол заманда Владимир Славич қанында, янында аямай, кеші күндіздемей районларға барып, құлықшы коллективтерге расып, оларға сөйліп, оларға аңлатып, республика шашпа болақты өнесін, ондай ең. Не десін, әр кімінді шалыстылар өздеріне басшысы бұма мүлетлер. Сол заманда Зәйтберг көп ерге ауылларға да барды, станицияларға да барды. Көттір адамдарға арасып, сөйліп, аңлатып, но тоқтатып болмайтаны. Не десін, ана ардың яманлығы яйыла берді. Енсі Зәйтберг, Владимир Савич бізді күтірімізді жияды, айтады. Если девять ингус, на клук арта уже бома не син Владимир Славич да отпада шалстлар, она слаб брякада и вермит капапта трудлар трустлар, если харадакта, если осал бона севеп, на вайта да халтан сориамс, халтан блингс халк затайца соне термис, референдум да етеп соряк халтан, сонишн бюллетеньлер азерлингс. Сайлаушылардың специалын етеміз, комиссияларын түземіз, сол құлықларды біз қайна нетіп, шаласып, құлық етіп басадық, әзірлеп, адамдарға аңлатып. Сол марттың, 1992 жылдың мартында, адамдар, сайлаушылар, сол сау бір республика болсын деп, 87% сайлаушылар шөп аттылар.
Дауысларын берділер. Дауыс берділер. Міне бүгінгі күнде Жмагомед Эрежепович, ясыртын жоқ біреуге де көп адамдарымыз, көп жашаушыларымыз мынадай сұрау берділер. Керек еді ме Старап Украинамыз қайырылма? Бәлкім онда бізге игі болақ болады. Сол сұрауға қадай жауап берерсіз сіз? Мен ол сұрауға деп жауап берек болмаған. Біз көрдік, мына Ставропольский крайға тұрған заманда бидай, aslık, jilya zamanda onlar da ertelik baslarını tanıdı. Bizim maşinler kötü tüketediler, şakradı, tazalı, bir şey de kaldırmaydı. Anda geçseler bizim maşinler tas, ne, kum ne tasaydı onlar, bizikler. Bızladı, şaşıladı. Ne, zaman keletti, bizge de. Bizge yetken zamanda onlar özlerinin maşinlerine vermeye gerekler. Vermeydiler de, анаусында анау кетті дейді, біздікілер сынған машиналармен нелермен қаламыз өзіміздің немізді жимаға шашқан өстірген асылығымызды. Ол бір яны. Екінші бір жыл, ол 89-шы жылда, біз сондай мал өстірдік, сондай егін алдық, сондай не. Енді Ставрополь айтады, бізге беріп тұрмыз бошқа. Біз сізге қайтарымыз. Бердік қайғадыр керегін. Aslığın da, etin de, planların, o Ставрополь'ın planlarını toltırdık. Karayımız bir yıl vermeydi, iki yıl vermeydi. Kaytarmadı bizge so bergenliğimizde. Aytamada bizde özlerinin bir kişiki rayonunda etip sana itaydı. Biz mına ayrılgandan son, Respublika tüzülgönün son, bir köp zatlardı yengil etip şeşitanık, yengil etip salatanık, kuraytanık, no, zeyceksinde. Реформаторлар келді, шаштылар күтір затты болған затты. Владимир Александрович күтір шалысты саклама, қалдырмаға тимесін деп, оборонная промышленность болсын, өзінің продукциясын бермей ер таппады. Нелер, колхоздар, совхоздар ақырын-ақырын шашылып баса несін, өздерінің нелерін продукцияларын бермей адамдар таппады. Адамдар құлықсыз қалды. Сөйтіп шашылды, шашпа еңілтті. Құралғаны соң бізім республика 70-80-ші жылдарда 4 кере всероссийский социалистический соревнование переходящий знамя алып, премия алып тұрды. Бізім промышленность, бізім строителер, бізім егіншілер 11-леткеде 15 декабря толтырып досрочно сондай құлқар баратайды. Ең күшілі автономымыз бізек. До развала. До шашылға шы. А шашылғаннан соң... Әлілерді түрленді. Әлілерді түрленді қиын болды. Несен әдемді құлықсыз қалды. Ажмагомед Эрежепович, енді бір берек солатан сұрауым, ноғай мүлеттің сұраулар үстінде. Міне, көп еллардан бері жоғар власти органлардан елдерде сонды бір закон бар еді. Әрбір мүлеттің процентке көре, яшаушылардың санына көре, әрбір мүлеттің елшісі сол орынларда тұрмаға керек. Сол правительстводан неде болсын, біздің ноғай мүлеттілерді сөйтіп болмаға керекдер елшіліклері. Бүгінгі күнде әлдер түрленгенім, ем сол сонды әдетке қалай қарай сөйтіп болмаға керек пе екен бізде бөтенде біздің республикамыз? Мен сұрауға жауап беріктен алдын айтқым келеді. Владимир Исламович заманда, бағын айтқанда 1978 жылға келген заманда, құрып бір адам Юра Тоқтамыстан ахатавет еді бізде. Басқа бір адамды еді ойлардың ішінде правительствода. Сол заманда партияда да еді, профсоюзда да еді біздің адамдар. И Владимир Исламович бізге бек ару, тәтілі, таныс, күтірі, бек сүйетен еді ойларды. Сол құлық еткен заманда бірінші правительствоның председателінің орын басары ноғай еді. Министр юстиции ноғай еді. МВД-дің начальнигінің заместителі ноғай еді. Налоговая инспекциясының управляющийінің начальнигінің руководителі ноғай еді. Антимонопольный комитеттің басшысы ноғай еді. Мен айтпаймын ана отделдарда, нелерді управляющийінің қайғадыр ноғай құлық еткен біз заманда. Мұны сөйледі деп қараған заманда бізім правительство, бізім адамымыз бар. Министерствода да, парламентте да ноғайлар. Бізім республикада Ставропольский крайман тенгілестіріп қарасан көк пен ердей.
bizim noğaylar правительствода, парламентте де, басқа органдарда белгілі орын алып құлық етеді. Ол мен оны көзімен көріп, қолыма қағыртқара қол басып сүйіп тұрғанбыз. Владимир Славович жатқан жерін енетілі болсын, сүйтіп ноғайларды көтерген. Міне мен басадым инструктор болып, онысын зау общим отделым болып, онысын секретарь облыс полком болып, онысын управ делами главы и правительства, заместитель председателя правительства. Сондай көреті әнеді кім шалысып құлық өткен адамдарды ол Владимир Славович бүк сүйеті әнеді. Сол адамға мұн керем сау ол айтқым келеді. Көттүрі қайғады яшасам да, мен оны мұтяқтымын, есімді отырақ. Оның жүрген яшаған яшауы еткен құлықлары адамдарға бізге үлгі болып, өсіп келетін жасарға көтірі қарап тұрып, сұқтанып сонда, көрім болмаға бек бөлек. Разыман. Жұмағамбет Режепович, міне ноғай халқын тадалып қараны, ноғайдың сұрауларын шешілмеген, көп еллар шешілуін таппай жатқан сұрауларын алып қарағанда, Қараша Шеркеш Республикасы түзілген заманда қайсы сұрауларды белгілемей ойлақсызды? Шешілген, толған, мұрадына жеткен міндет деп. Бірінші сұрау, мен айтқым келеді, біздің ноғай районының ақынын. Алдын заманда, советский заманда, ол вопрос көтерілі тәнеді. Не десең, абазаларда бізді көтеріп бастайын түсінілі тәнеді. Комиссиялар түзілі тәнеді. Мен соңғы комиссиядың басшысы Сахилов, Захар Зосланбек, Жүгері Состырада түзілген еді. Сол председатель. Сол маға бір күн шақырат айтады. Ажымен зәйт беректі, қайтып ет беректі, назатты, қайтып түзілі беректі. Мен айтамын, на мүлетлер күтіресі бар, күтіресінде. Бізде жоқ. Біз конституциямен, біз де субъект образующий адамдарымыз. Бізге керек надай зат. Ару аңладым түсетіріміз, етеріміз деді. Ол кетті, и республика түзілген заманда яңадан көтеріліп басады, и Баттиев заманда бөтінде бек шалыстық көтірі адамдар. Біргесіклер растуы. Республика қырайда тұрса екен, неге бұзылды, әнсөлі яшау ауырып болып тұра. Көтір шашылды, колхоздар, совхоздар шашылды, заводлар тоқтады, көтір о болмай, бізде район сол заманда түзілген болса, сөйлі басқа болады. Но, деп қараған заманда ноғайлардың атын айттырып, ноғайлардың сиын көтіріп, ноғай район деп, Құлғанған заманда адамдар аңлама әрек, неге біз басқа қалқыра көрі басқа ұмағыз, қор ұмаға әрек біз. Аз болса да үйкөл білет, өктіміз. Сөй өктімілігіміз бен, сөй район елдан елға түзілгені соң 2007 елда түзілді, сонан мұны бейіл 10 ел болады. Сол себеп мен айта тәрім, сол республика түзілгенімен районда түзілді. Біз ноғай халқ өзіміздің мұрадымызға еттік. Мен сөйтіп айтқым келеді. Өзіміздің администрациямыз бар, өзіміздің поликлиникамыз бар, өзіміздің отделдеріміз, управлениесі күтіріс қайтып келесе тамасы күтірі. Адамдар отырып құлық өтеді. Өсер, әнті шалысырлар, қиын заманда озар, ару замандарда келдір. Только мен айтықым келеді халыққа, мүлетімізге, ноғайға. Шалысыңыз, ертеңден кешкешім құлық армай, талмай құлық өтіңіз, со заманда бізім районымыз өрленік, өсік, бай олақ. Жұмағамбет Режепович, мұне тағда бір қатым республикамыздың немерекесіне қайта келіп, әлбетте республика болып, Қараша Шеркеш Республикасы деп айырылып, түзілуін, ақынан сұраулар көптен бардырылғанлар, ол 91-ші елда түзілген болса да, қайда ерте 60-шы елларда басланған соты ма со сұраулар? Соның түзілуіне өзінің күшін, омай көшілерін, үлістерін, күріскен адамдар ақында ескермей боласы, весіңізден со адамдар? Кімдер басланғанлар соғылықты? Ну, басынан деп айтпаса заманда, бізім мәлеттін айтпай, басынан айтайым, Владимир Славович кегенінен басылап, она оғашым бата шамағанды абзорда көріш. О заманда да көтірілі тәнеді, о заманда да айтыла тәнеді. Бізге мұна Владимир Славович кеген заманда бір әлемет әру заманлар болды. Көттірі бізге
кишки милләтләргә эсикләр ачылды, кулуклар берилде. И со заманда исемде Кубеков Катай дитәне бизне. Сол бизм абзал Китоков Умар Мусаевич. Ondan sonra bizim ademler olup anda köp onların tengleri gelip so bizge provinsiya gelip özlerinin oylarını aytıp so qay zaman so kraydan çıkıp qay zaman da biz adem bolup özümüzge hazayin bolup yaşayapız dep turatan ademler koydu. O zaman da Nikolay Yusupovich первый sekretar edi, birinci sekretar raykoma partiyada. Ondan aldım председателін райыс балкон болды. Ondan соң бізге провинция председателін бірінші орын басары болып қолы өтпе келді. О заманда көтерілді. И айтаман, көттірі ол вопрос бір күнде ол сұрау, бір күнде тоқталға жоқ. И күннен күнге, айдан айда, елда елға ашылып, шалысып, тешкеріп, көтір дүниеде оман күшілерін салып құлғы өтіп тұрдылар әдемдер. Міне 1991 жылға шейін. Сондай. Бізім халқ көтір өктемлі, ақылы, көтір дүниеде оман назамлы әдемдер сол республика түзекшін көп күшілерін салылар. Еңсі бұңғы заманда, мұны ясын әсілдің әді менің ойымша, бас әсабы сол республикады өрліндірмеге, сақламаға, мүлетлер ара айқасыларды тұнышлықта, достықта дендей яшамаға. Асызың әсіңізге біз тағы да айтам саламыз. Бұң бізде қонақта Қараша Шеркеш Республикасының өкметлік службасының сыйлы құлықшысы Ажмағамет Ержепович Катаганов. Мен болсам сізбен аманласамын, яқшылықпан алыңыз. Айқасқан ерде қарт кешудің қырынан көзі меректе Ноғай елде бұл ерде ажығала болған Асқары тауды сүйінтіп ақ мешіт тұрған қарт кешу, айтпа оны, керек тұр. Сен білесің, көргесің, яс жүрек. Thank you.
Dostlar, sonuma bizim bugünkü bölümümüz sonuna geldi. Yaxşılıqla qalınız.